2021 жылдың 26 тамызы күні Абай атында Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай рухани жаңғыру болашаққа бағдар мемлекеттік бағдарламасының аясында ұйымдастырылған жас автор әдеби шығармашылық байқауының жеңімпаздары анықталды. Отандық балалар әдебиетінің дамуына үлес қосып, прозалық жанрында қалам тербеткен жастардың әдеби шығармашылығын қолдау, кәсіби мамандануына мүмкіндік беру, өскелең ұрпақтың дүниетанымын, рухани білімін байыту мақсатында ұйымдастырылған байқауға республикамыздың 8 өңірінен 43 жұмыс келіп түсті. Соның ішінде 15 жұмыс байқау ережесіне сай деп танылды. Байқау ережесіне сәйкес балаларға арналған әңгімелер, новелла шығармалары бойынша жұмыстарды арнайы маманданған тәуелсіз қазылар алқасы және Алматы қаласының мектеп оқушыларының объективті оқырмандық бағалауларынан тексеріліп, бірінші, екінші, үшінші жүлделі орындармен қатар ерекше жұмыстармен қосымша үздік талпыныс номинациясының иегерлері анықталды. Байқау қорытындысы бойынша үшінші орынды Жамбыл облысы Рысқұлов ауданынан Махаббат Тұрсынбай иеленсе, екінші орын иегері Орал қаласының тұрғыны Фариза Қадырғалиева атанды. Ал топ жарып жүлделі бірінші орынды Алматы облысының Кербұлақ ауданының жас қаламгері Лаура Сәрсенбекова қанжығасына байлады. Үздік талпыныс номинациясының жүлдесіне байқауға қатысқан 6 автордың шығармалары лайық деп танылды. Байқаудың жүлделі шығармаларын ақпараттық қолдау мақсатында отандық балалар журналдары арқылы жариялау жоспарланып отыр. Жүлделі орындарды табыстау рәсімі онлайн форматта өтті. Жеңімпаздар университет ректорының дипломдарымен және ақшалай сыйақылармен марапатталды.